Анжелика ваннаның шетінде отырып, қолына пластик жолақты қысып ұстап алған. Кіп-кішкентай терезешеден оған екі қызғылт сызық анық қарап тұрды. Бірі бақылау сызығы, екіншісі тағдырды өзгертетін сызық. Тюль пердеден сытылып өткен көктемгі күн сәулесі кафель қабырғаларда ойнап, кішкентай ванна бөлмесін оның жаңа өмірінің алғашқы актісі ойналып жатқан театр сахнасына ұқсатып жібергендей. Құдай-ау, енді не істеу керек? Анжеликаның басындағы ойлары үріккен құсша ары-бері сабылды. Ол орнынан тұрып үй халатын машиналы түрде түзетіп, айнаға жақындады. Сепкілдері бар, ашық қоңыр шашты бойжеткеннің үйреншікті жүзі оған сәл қорқынышпен қарап тұрды. Сырттай ештеңе өзгерген жоқ, бірақ ішінде жаңа өмір қоныс тепті. Тест әлсіреген саусақтарының арасынан сусып кетіп, раковинаның шетіне соғылды. 4 ай. Олардың бір-бірін танығанына өте аз уақыт болды. Роман не айтады? Ал әке-шешесі ше? Көп жылдық тәжірибесі бар мұғалімдер. Олар қыздары алдымен аяққа тұрып, содан кейін ғана отбасы туралы ойлайды деп үміттенетін. Анжелика бір уыс мұздай сумен бетін жуды. Өзін қолға алып, бәрін ретімен шешу керек. Ең бірінші Романмен сөйлесу қажет. Ол телефонына қол созып, қысқа хабарлама жазды. Бүгін сағат 6:00-де біздің дәмханада кездесуіміз керек. Ауданның жалғыз тәуір жері, встреча дәмханасы, Анжеликаны жаңа піскен нан мен кофенің таныс иісімен қарсы алды. Ол айтылған уақыттан жарты сағат бұрын әдейі ерте келді. Ойларын жинақтап, алдағы әңгіменің әр сөзін саралап алғысы келді. Кеңес заманынан бері келе жатқан дәмхана өткен 10 жылдықтарда аса өзгере қоймаған. Сол баяғы полировкасы мүжілген ағаш үстелдер, қоңыр дерматинмен қапталған биік арқалы мығым орындықтар, мата абажурлы көмескі шамдар және кіреберістегі каткада тұрған міндетті фикус. Тек динамиктерден шыққан заманауи музыка ғана сыртта әлдеқашан ғасыр екенін еске салып тұрғандай. Терезе алдына жайғасқан Анжелика лимон қосылған шайға тапсырыс берді. Тәбеті мүлдем жоқ еді. Терезе сыртында көктемгі лайсаң шалшықтар жатыр. Белогорскідегі наурыз айы ылғи осындай болатын. Қыста емес, көктемде емес, табиғаттың бір түсініксіз кезеңі. Өткінші адамдар жағаларын көтеріп, шалшықтардан аттап, өз шаруаларымен асығып барады. Олардың мұңды жүздері ылғалға толған аласа аспанға қарап қалады. Дәл осы дәмханада, дәл осы үстел басында ол бұдан 4 ай бұрын Романды алғаш рет көрген еді. Естеліктер көз алдына сурет болып келе қалды. Қарашаның кеші, алғашқы қар, едендегі су іздері және қолшатыры сынып, тоңып, ашуланған ол пальтосындағы қарды қағып жатқан сәті. Бойжеткен, сізге ыстық бірдеңе алып беруге рұқсат етіңізші. Сәл қырылдаған, барқыт үнді жағымды ер адамның дауысы оны басын көтеруге мәжбүр етті. Мұқият қарайтын сұр көзді, биік бойлы жігіт оған сәл жымиып қарап тұр екен. Қолында буы шыққан 2 стақан кофе. Сіз тоңып қалған сияқтысыз. Рахмет. Бірақ мен. Бұл жай ғана кофе, деді ол сөзін бөліп, одан артық ештеңе емес. Менің атым Роман. Олардың таныстығы осылай жай ғана адамша басталды. Белгілі болғандай, Роман жобалау институтында инженер екен, жақында ғана сапардан оралыпты. Олар бұрыннан таныс жандардай оңай тіл табысып кетті. Содан кейін ол қызды үйіне дейін шығарып салып, келесі күні қоңырау шалып, киноға шақырды. Естеліктерге шомып отырып, Анжелика сағат тілінің 6-ға жақындағанын байқамай қалыпты. Дәмхананың есігі айқара ашылып, ішке салқын ауамен бірге Роман кірді. Ол қызды бірден байқап, қолын бұлғады да күртесін ілгішке тастап, үстелге қарай беттеді. Сәлем, кішкентайым. Ол еңкейіп, қыздың бетінен жеңіл ғана сүйді. Көп күтіп қалдың ба? Анжеликаның жүрегі алқымына тығылды. Ол жігіттің жұмсақ бейнелі ашық жүзіне қарап, іштей қорқыныш пен нәзіктіктен бәрі тоқтап қалғандай күй кешті. Жоқ, онша емес деп өтірік айтты ол. Отыр. Роман қарсы алдына жайғасып, өзіне кофе алды да оған мұқият қарады. Бірдеңе болды ма? Сен бір мазасыз көрінесің. Анжелика терең тыныс алып, батылын жинады. Рома, сен маған бұрынғы қызың туралы айтқаның есіңде ме? Света туралы ма? Оның жүзінен көлеңке жүгіріп өткендей болды.
Светлана Орлова оны Астанадағы мансап үшін тастап кеткен ажарлы сұлу. Анжелика оның ол туралы ренішсіз, бірақ даусындағы жасырын мұңмен айтқанын есіне түсірді. Есімде әрине. Оның бұған не қатысы бар? Ештеңе. Анжелика саусақтарын жүйкелей қысты. Жай ойланып кеттім. Онымен 3 жыл болдың, ал менімен бар болғаны 4 ай. Сосын? Лика, бұл не үшін? Оның қастары түйіліп, арасында тік әжім пайда болды. Бізде бірдеңе дұрыс емес пе? Жоқ деп асығыс жауап берді ол. Жай ғана. Ол суға секірер алдындағыдай кеудесіне ауа толтырып алды. Роман, менің аяғым ауыр. Сөздер ауада тұрып қалғандай, уақыт тоқтағандай болды. Анжелика оның қарашықтарының қалай кеңейгенін, кофені ұстап тұрған саусақтарының қалай дірілдегенін көрді. Сен сенімдісің бе? Деп сұрады ол қарлыққан дауыспен. Иә, тест көрсетті, дәлірек айтсам, 2 тест. Ол көзін төмен түсірді. Мен түсінемін, біз өте аз уақыт таныспыз, сен маған тұрмысқа шық деп Роман оның сөзін бөліп жіберді. Енді Анжеликаның аузы ашылып, қатып қалатын кезегі келді. Не? Маған тұрмысқа шық деп ол нық қайталады. Мен сені жақсы көремін, Лика. Біз аз уақыт таныс болсақ та, мен сенің өмір бойы бірге болғың келетін адам екеніңді білемін. Роман үстел үстімен қолын созып, оның мұздай саусақтарын өз алақанына алды. Мен қуаныштымын, деді ол жай ғана. Біздің баламыз болатынына өте қуаныштымын. Анжеликаның көзіне жас іріктелді, бұл қайғыдан емес, шексіз жеңілдіктен еді. Ол кез келген нәрсені абдырап қалуды, үрейді, тіпті мәселені шешуді ұсынуын күткен еді, бірақ мұны емес. Осындай байсалды қуаныш пен сенімділікті күтпепті. Бірақ қалай? Ол сөз іздеді. Сенің анаң менің жұмысым. Қайда тұрамыз? Бәрін жеңіп шығамыз деп сенімді жауап берді Роман. Менің пәтердің алғашқы жарнасына жинаған ақшам бар. Анам менің таңдауыммен келісуіне тура келеді. Ал сенің жұмысың, бухгалтер, қай кезде де орын табады, әсіресе сен сияқты ақылды қыз. Терезе сыртында бұлттар арасынан батып бара жатқан күннің соңғы сәулесі көрініп, шалшықтарды алтын түске бояды. Бірер минут бұрын сұрғылт әрі суық көрінген Белогорск кенеттен жарқын түстермен құбылды. Меніңше біз ата-аналарымызбен танысуымыз керек деп жалғастырды Роман. Демалыста сенің үйіңе барамыз, содан кейін сені анаммен таныстырамын. Анжелика бақыттан басы айналып, ештеңе айта алмай, тек басын изеді. Оның басында Романның айтуы бойынша Клавдия Тимофеевнаның мінезі ауыр, келінін қабылдамауы мүмкін деген ой қылаң берді, бірақ қазір бұл маңызды емес сияқты көрінді. Мен сені жақсы көремін деп сыбырлады ол оның қолын қысып. Және саған тұрмысқа шығамын. Роман оның саусақтарын ерніне апарды. Біз бәрін еңсереміз, кішкентайым, бәрін бірге жеңеміз. Сол сәтте Анжелика оған шексіз сенді. Мүмкін бәрі шынымен жақсы болар. Встреча дәмханасының терезесі сыртындағы көктемгі кеш үміт пен нұрға толы жаңа өмірді уәде еткендей еді. Ол бірнеше жылдан кейін осы жерге өсіп қалған ұлы немесе қызымен келіп, осы жерде олардың тағдыры қалай шешілгенін айтып беріп отырғанын елестетті. Осы ойдан оның үшін жылы, жайлы бақыт кернеді. Қорқыныш пен күдік араласпаған нағыз бақыт. Белогорскідегі көктем үміттен басталды. Электр пойызы рельстердің түйіскен жерінде бір қалыпты гүрсілдеп, жолаушыларды тербетіп барады. Терезе сыртында тоғайлар, далалар, ауылдар, қысқы ұйқыдан әлі ояна қоймаған орта жолақтың бір сарында пейзажы өтіп жатыр. Сәуір айы суық болды, ұзақ жаңбырлар мен сирек көрінетін күн көзі. Анжелика басын Романның иығына сүйіп көзін жұмды. Жүрегі айнып тұрды, не жүктіліктен, не ата-анасымен кездесу алдындағы қобалжудан болар. Олар бұл жаңалықты қалай қабылдайды? Және бұл сапар демалыстағы сынақтардың бірінші бөлігі ғана. Белогорскіге оралған соң оларды Романның анасы Клавдия Тимофеевнамен танысу күтіп тұр. Олай уайымдамашы. Роман оның мазасыздығын сезгендей саусақтарын қысты. Сенің ата-анаң осындай қызды өсіргеніне қарағанда керемет адамдар шығар. Мәселе онда емес деп күрсінді Анжелика. Жай ғана мен оларды мүлдем дайындамадым. Анаммен соңғы рет бір апта бұрын сөйлестім. Бір досыммен барамын дедім.
Ал енді күйеу жігітіңмен және болашақ балаңның әкесімен келе жатырсың деп сөзін аяқтады Роман жеңіл жымиып. Меніңше бұл жағымды тосын сый. Липовка станциясы оларды себелеген жаңбырмен және дымқыл ағаш иісімен қарсы алды. Бояуы оңған кішкентай вокзал, темір қалқасындағы орындықтар. Вокзал алдындағы алаңда бірнеше такси. Бәрі Анжеликаның балалық шағындағыдай. Ликуша. Таныс дауыс естілді. Анжелика үлкен қолшатырмен оларға қарай асығып келе жатқан әкесін көрді. Олег Семенович Ремезов, аласа бойлы, шашына ерте ақ түскен мығым ер адам құшағын жайды. Әкетай. Ол кішкентай баладай оған қарай ұмтылды. Қой қызым, су болдың ғой. Ол оны қолшатырмен тасалап көзін Романға бұрды. Ал сіз сол баяғы досы боларсыз. Роман Ковалев деп таныстырды ол өзін қолын ұсынып. Танысқаныма өте қуаныштымын. Мен де жас жігіт. Олег Семенович ұсынылған қолды нық қысты. Тездетіп жүріңіздер, машина бұрышта. Шешең ол жақта түскі аспен әлек болып жатыр. Күтіп қалды. Ремезовтардың үйі аудан орталығының шетіндегі жасалма ағаштарына көмілген шағын кірпіш үй. Аулада ауа райына қарамастан алғашқы қызғалдақтар құлпырып тұр. Үй жаңа екен деп байқады Роман әкесінің ладасынан түсіп жатып. Салғанымызға 10 жыл болды деп мақтанышпен жауап берді Олег Семенович. Құрылысшы болмасам да бәрін өз қолыммен істедім. Кіреберісте оларды Мария Петровна қарсы алды. Қызыныкіндей ашық қоңыр шашты, тек шашында алғашқы ақ жіптері бар, көзілдірігінің артынан мейірімді көздері күлімдеген әйел. Ликушка. Ол қызын құшағына алды. Сені қалай сағындық десеңші. Анжеликаның тамағына өксік тығылып, мейірімге бөленді. Жылулық, бәліш иісі, қабырғадағы ескі фотосуреттер, бәрі оны балалық шағына қайтарғандай болды. Мама, таныс болыңыз, бұл Роман. Ол оның қолынан ұстады. Менің күйеу жігітім. Мария Петровна бір сәт кідіріп, қызынан жас жігітке қарады да, сосын жүзі жадырап кетті. Күйеу жігіт. Міне, жаңалық. Неге үндемей келдің, тентек қыз? Тосын сый жасағымыз келді деп міңгірледі Анжелика. Ал, жүріңіздер, үстелге өтіңіздер деп анасы асықты. Астайын, бәрі суып қалады. Түскі ас кезінде анасының әйгілі орам жапырақ бәліштерін жеп отырып, Анжелика Романның атанасымен қалай тіл табысып жатқанын бақылады. Ол өз жұмысы туралы айтып, Олег Семеновичтен ол завуч болып істеген мектеп туралы сұрап, үй кітапханасындағы кітаптарға қызығушылық танытты. Ешқандай жасандылық жоқ, бәрі шынайы. Ал сіздер қалай таныстыңыздар? Деп сұрады Мария Петровна, шеті алтынмен апталған ескі фарфор шыныларға шай құйып жатып. Роман Анжеликаға нәзіктікпен қарады. Дәмханада, алғашқы қар жауған кезде. Қызыңыз малмандай су болып қалыпты, мен оған бір шыны кофе ұсындым. Нағыз роман кейіпкерлерінің кездесу екен деп күлімсіреді Мария Петровна. Кітаптағыдай. Түскі астан кейін анасы барқыт мұқабалы ескі фотоальбомды шығарды. Роман Анжеликаның балалық шақтағы суреттерін шын ықыласпен тамашалады. Міне, ол бұрымдары бар, бірінші сынып оқушысының формасында. Міне, жаңа жылдық кеште қарша қыз костюмінде, ал мынау қолына гитара ұстаған жас өспірім. Сенің гитара тартатыныңды білмеппін деп таңғалды ол. Қазір тартпаймын деді Анжелика ұялып. Жай, ермек еді ғой. Кішіпейілдік танытып тұр деп әкесі араласты. Оның музыкалық қабілеті зор. Музыка мектебіне барды, фортепианода тамаша ойнайтын. Әне, құрал тұр. Ол бұрыштағы ескі пианиноны нұсқады. Кеш жылы әңгімелермен өтті. Олар Анжеликаның атанасы қонақ бөлмеге айналдырған бөлмесінде оңаша қалғанда, Роман оны құшақтады. Сенің атанан керемет адамдар екен. Енді сенің кімге тартып осындай мейірімді, ашық болғаныңды түсіндім. Сенің анаңа да солай ұнайды деп үміттенемін деп күрсінді Анжелика. Уайымдама. Ол оның самайынан сүйді. Бәрі жақсы болады. Бірақ ең бастысы, олар атанасына әлі ештеңе айтпады. Отбасылық идиллияны бұзып алудан қорыққандай, үнемі кейінге қалдыра берді. Тек кетер алдында әкесі сөмкелерді машинаға шығарып жатқанда Анжелика батылын жинады. Мама, папа, ол саусақтарын жүйкелей қысты.
Бізде тағы бір жаңалық бар. Біз. Ол кідіріп қалып, Романға қарады. Ол басын изеп, қолдау көрсетті. Біз бала күтіп жүрміз. Тыныштық орнады. Мария Петровна алақанын ерніне басты, ал Олег Семенович қолындағы сөмкемен қатып қалды. Біз бір-бірімізді қатты жақсы көреміз деп Роман асығыс қосты, және бала туылғанша үйленгіміз келеді. Құдай-ау! Деп демін шығарды Мария Петровна және кенеттен көзіне жас алып күлімсіреді. Мен әже болады екенмін. Ол қызын құшақтауға ұмтылды, ал Олег Семенович болашақ күйеу баласының қолын қатты қысты. Оларды өмір бойы сақта, балам, деді ол салмақты. Уәде беремін деп жауап берді Роман. Станцияға бара жатқанда Анжелика өзін шексіз бақытты сезінді. Бәрі ол күткеннен де жақсы болды. Енді тек Романның анасымен танысу ғана қалды. Клавдия Тимофеевна энергетиктер көшесіндегі ескі кірпіш бес қабатты үйдің 2 бөлмелі пәтерінде тұратын. Үй сталиндік құрылыс еді. Биік төбелер, кең терезе алдылары, ауыр емен есіктер. Анжелика үй иесінің қатал мінезді әйел екенін бірден сезді. Табалдырықтан бастап қаталдық сезілді. Аяқ сүрткіш мінсіз түзу жатыр, аяқ киімдер өлшемі бойынша тізілген, ілгіштегі киімдер түсі бойынша, тіпті қолшатырлар да бой-бойымен тұр. Ал кіріңіздер, деді Клавдия Тимофеевна Анжеликаға суық қабақпен қарап. Рома, сөмкені дәлізге қой, үйге лай сүйретпе. Мама, таныс бол, бұл Лика. Роман қыздың иығынан құшақтады. Менің қалыңдығым. Танысқанымызға қуаныштымын, деді Анжелика ақырын дауыспен, қолын ұсынып. Клавдия Тимофеевна оған көзілдірігінің үстінен қарады. Қаншалықты қуанышты екенін көре жатармыз деп міңгірледі де, қолын солайда болса алды. Өт, Лика. Қонақ бөлме кеңестік тұрмыстың мұражайы сияқты көрінді. Сервиздері бар, стенка, бұғы бейнеленген кілем, Рубин телевизоры. Диванда мінсіз бүктелген плед. Журнал үстелінде бәліштер мен варенье салынған хрусталь ваза тұр екен. Отырыңыздар. Үй иесі ишаратпен диванды көрсетті. Кофе ме, шай ма? Шай, өтініш, деп жауап берді Анжелика. Қантсыз ба? Деп Клавдия Тимофеевна сұрамай-ақ нақтылады да ас үйге кетті. Мама, не болды саған? Деп Роман ақырын бастап еді. Тіс, деп Анжелика үстел астынан оның қолын қысты. Бәрі жақсы. Ол жүрегі атқақтап соғып тұрса да, сабыр сақтауға тырысты. 1 минуттан соң Клавдия Тимофеевна подноспен оралды. Шайнек, шынылар, печенье салынған тәрелке. Алыңыздар. Ол қолын тізесіне қойып қарсы алдына отырды. Айта ғой, Рома, қайда таныстыңдар? Роман дәмханамен алғашқы қар туралы сол баяғы оқиғаны айтып берді. Анасы тас мүсіндей қозғалмай тыңдап, арасында басын изеп қойды. Сонымен, бухгалтер деші, деді ол ақыры Анжеликаға қарап. Біздің отбасымызда инженерлер, дәрігерлер, мұғалімдер бар, ал мына жерде бухгалтер. Мама, мамандық адамды анықтамайды ғой, деді Роман сабырмен. Лика ақылды, мейірімді және іші бар, деп Клавдия Тимофеевна келініне суық көзбен қарап, сөзін бөліп жіберді. Ұрпақ мәселесін тез шешіпсіңдер. Анжеликаның беті ду етті, бірақ үндемеді. Роман оның саусақтарын қысты. Мама, мен оны жақсы көремін және жақында біз үйленеміз. Бірден көрініп тұр, қалыңдық жағдайын заңдастыруға асығып жүр екен, деді әйел суық мысқылмен. Тек, Рома, кімге үйленіп жатқаныңды ойлан. Бөлмедегі ауа ауырлап кетті. Анжелика кенеттен тыныс алуы қиындағанын сезді. Ол байсалды сөйлеуге тырысып, орнынан тұрды. Клавдия Тимофеевна, мен сіздің ұлыңыз үшін уайымдайтыныңызды түсінемін, бірақ мен Романды жақсы көремін және біз бірге болуды шештік. Махаббат. Деп Свекіров мырс етті. Қазір бәрі жақсы көреді, сосын көз жасымен алимент басталады. Мама. Роман кілт орнынан тұрды. Жетер енді. Жарайды. Ол алақанын жайды. Ашуланба. Қаласаң үйлен. Тек есіңде болсын, кейін маған шағымданба. Кештің қалған бөлігі ауыр тыныштықта өтті. Подъезден шыққанда Романның қабағы қатулы еді. Кешірші, Лика, мен оның олай
Ештеңе етпейді деп Анжелика биязы жауап берді. Бұл жай ғана шок қой. Үйреніп кетеді. Солай болады деп үміттенемін. Ол оның иығынан қысты. Мен бәрібір айтқанымнан қайтпаймын. Үйлену тойын мейрамханасыз және шулы қонақтарсыз тыныш өткізді. Ахатта тіркелу, 2 куәгер, Субұрхақ қасындағы фото және Анжеликаның ата-анасының үйіндегі кешкі ас. Клавдия Тимофеевна қан қысымын сылтау етіп келмеді, бірақ бір аптадан кейін өзі қоңырау шалды. Үйленіп қойған екенсіңдер, деді ол құрғақ дауыспен, жиналыңдар. Менде бос бөлме бар. Өз үйлеріңді сатып алғанша менімен тұрасыңдар. Роман таңғалса да келісті. Мама, шынымен бе? Рахмет. Рахметті ерте айтпа, деп кесіп тастады ол. Мен үй ішінде тәртіпті жақсы көремін. Және жұрт көзінше мына нәзіктіктеріңді доғарыңдар. Анжелика күйеуін пәтер жалдауға ұзақ көндірді, бірақ ол көнбеді. Лика, бұл уақытша ғой. Ақша үнемдейміз, өз үйімізді аламыз. Анам жалғыз, оған да оңай емес. Ол келісті, бірақ жүрегі бұдан жақсы ештеңе шықпайды деп сезді. Көшіп келген алғашқы күні Анжелика қателескенін түсінді. Клавдия Тимофеевна оларды құрғақ басын изеп қарсы алып, бірден экскурсия жүргізді. Ас үйде тәртіп сақтаңдар. Қоқысты уақытында шығарыңдар. Тоңазытқышта мына сөре менікі, мынау сендердікі. Кір жуу кесте бойынша. Дүйсенбі, сәрсенбі, жұма. Жақсы, деді Анжелика. Және тағы бір нәрсе, Свекров көзін сығырайтты. Менің ыдыс аяғыма жолама. Мен оған ерекше күтім жасаймын. Роман ыңғайсызданып қалды. Ал Анжелика жымиды. Әрине, Клавдия Тимофеевна. Ол сыпайы, шыдамды, алғыс білдіруге тырысты, бірақ бір аптадан кейін Свекровтың оны төзімділікке сынап жүргенін түсінді. Не шыныны дұрыс қоймайды, не сүлгіні дұрыс үлмейді, не тым қатты күледі. Біздің үйде бұлай қабылданбаған деген сөйлем дерлік күн сайын айтылатын. Роман жұмысқа ерте кетіп, кеш оралатын. Анжелика Клавдия Тимофеевнаның селт етпес мұздай даусымен оңаша қалатын. Қазіргі жастар жалқау деп күңкілдейтін, ол келіннің еден жуып жатқанына қарап. Тек диванда жатқанды біледі. Анжелика үндемей жуа беретін. Кейде оған пәтердің қабырғалары да сөгіспен қарап тұрғандай көрінетін. Сөредегі ескі фотосуреттер, анасымен бірге тұрған Роман, үздік диплом алған бозбала, оған бұл жерде бөтен екенін ескертетіндей. Бірақ соған қарамастан ол тырысты. Түскі ас әзірледі, киім үтіктеді, жуды, бір жылы сөзге лайық болуға ұмтылды. Бірақ жылы сөз болмады. Бірде таңертең кір жайып жатып, Анжелика артынан Свекровтың даусын естіді. Осы баламен оны ұстап қаламын деп ойлайсың ба? Ол артына бұрылды. Кешіріңіз. Мен бәрін көріп тұрмын, деді Клавдия Тимофеевна суық қалыппен. Әйелдер сондай. Алдымен көз жасы, сосын іш, сосын ажырасу. Анжелика құлағына сенбей тұрып қалды. Сіз қателесесіз, мен Романды жақсы көремін. Бәрі солай дейді, деп кесіп тастады ол да бөлмесіне барып есігін жауып алды. Анжелика қолындағы жаялықтарды ұстаған күйі орындықта ұзақ отырды, іштей шарасыздық сезімі өсіп жатты. Бірақ ол әлі де махаббат бәріне төзеді. Роман оның тірегі, бала туылғанда бәрі өзгереді деп сенді. Ол қателескен еді. Жүктілік ауыр өтті. Үнемі шаршау, ұйқысыздық, лоқсу, бас айналу. Роман қолдауға тырысты, бірақ ол үйде дерлік болмайтын. Жұмыс, іс-сапарлар, қосымша жұмыс. Ал Клавдия Тимофеевна тек тиісетін сылтау іздеп тұратындай. Мен айтқанмын деп қайталайтын ол көріпкелдей кейіппен. Қазіргі жастар әлжуаз. Бұрын әйелдер соңғы күніне дейін далада жұмыс істейтін, ал мыналар тек деуді біледі. Анжелика үндемей терезеге бұрылатын. Ол кез келген сөздің жағдайды ушықтыратынын түсінді. Күн өткен сайын үйдегі атмосфера қоюлана берді. Свекров күңкілдеп, кастрюльдерді сатырлатып, телевизорды қатты қойып, бәрін мысқылмен комментарийлеп отыратын. Анжелика босанатын күнді санап жүрді. Осы қапастан тезірек шыққысы келді. Толғақ басталғанда Клавдия Тимофеевна тек әйтеуір басталды ау, әйтпесе бәріне тарлық етіп бара жатыр едің, деді.
Роман әйелін перзентханаға апарып, есікке дейін шығарып салып, маңдайынан сүйді де, қасында болатынына уәде берді. Босану ұзақ әрі қиын болды. Бірақ дүниеге қызғылт бетті, өзінің өмірге келу құқығын айқаймен жариялаған кіп-кішкентай қыз келгенде, Анжелика жылап жіберді. Бақыттан көз жасы тоқтамады. «Катюша», деп сыбырлады ол. «Менің кішкентай Катюшам». Роман перзентханадан шыққаннан кейін 1 сағаттан соң гүлмен, қонжы ойыншықпен және жарқыраған күлкімен келді. «Менің қыздарым», деді ол екеуін де сүйіп. «Ең қымбаттыларым». Клавдия Тимофеевна оларды күлкісіз қарсы алды. «Баланы суыққа ұстама», деді ол сәлемдесудің орнына. «Ал гүлдерді ваннаға қой, суын төгіп алма». Сол күннен бастап үй тыныш, соғыс майданына айналды. Анжеликаның кез келген әрекеті комментарий тудыратын. «Баланы дұрыс ұстамайсың, тым жиі емізесің, жаялықты дұрыс үлмедің». Кейде ол түн ортасында оянып кетіп, Свекровтың ас үйде. «Бұдан ештеңе шықпайды. Баланы өзіме өсіруге тура келеді», деп күбірлеп жатқанын естейтін. Роман алғашында байқамады, кейін шаршай бастады. «Лика», дейтін ол шаршаңқы дауыспен. «Мән бермеші. Анам жай ғана уайымдайды. Рома, ол менің жүйкемді жұқартып бітті. Мен тіпті қызымды жайбарақат емізе алмаймын. Шыдашы, жақында сыйақы аламын. Пәтер жалдаймыз». 1 апта өтті, сосын 1 ай өтті. Сыйақы келмеді, пәтер арман күйінде қалды. Ал Клавдия Тимофеевна керісінше күш жинай түскендей болды. «Боқтық, ботқа, пісіре аласың ба өзің?» деп сұрайтын ол таңертең. «Әлде тағы да дүкеннің мына зиянды тамағын жейсің бе?» «Пісіріп жатырмын», деп байсалды жауап беретін Анжелика. Жай ғана Катя нашар ұйықтады. «Катя», деп Свекров оны мазақтап қайталады. «Тегі жоқ бір есімді тауыпсыңдар». Анжелика жұтынды. Роман өзі таңдады. «Әрине, әрине», деп ол пысқырды. «Күйеуіңді тыңдауың керек қой, өз басыңмен ойлағанша». Бірде таңертең серуеннен оралған Анжелика Свекровтың бесік қасында тұрғанын көрді. Клавдия Тимофеевна немересін қолына алып, бірдеңе деп сыбырлап тұр екен. «Не істеп жатсыз?» деп Анжелика сезіктеніп қалды. «Баланы тәртіпке үйретіп жатырмын», деп жауап берді ол байсалды түрде. Әйтпесе шешесі сияқты жігерсіз болып өседі. Анжеликаның ішінде бір нәрсе үзіліп кеткендей болды. «Бұлай айтуға батылыңыз бармасын. Неге, шындық жаныңа тиді ме?» деді Свекров суық дауыспен. Роман бұдан да жақсысына лайық. Кешкісін күйеуі оралғанда Анжелика айтып бермек болды. «Лика, бастамашы», деді ол шаршап. «Анамның мінезі ауыр, бірақ ол жаман ниетпен айтпайды. Ол мені жігерсіз дейді». «Мүмкін, сәл артық айтқан шығар, Рома». Ол оған сенбей қарады. «Сен не болып жатқанын түсінесің бе өзі?» «Түсінемін». Ол бөлмеге өтіп кетті. «Бірақ қазір уақыт емес. Жұмыста қауырт шақ». Анжелика жалғыз қалғанын түсінді. Күйеуі шаршаған, Свекров жек көреді. Ал алда тек ұйқысыз түндер мен баланың жылауы. 2 айдан кейін ол алғаш рет шыдай алмайтынын сезді. Түнде қызының жылауынан оянып, бесікке жақындады және кенеттен дәлізде аяқ дыбысын естіді. Клавдия Тимофеевна қабағын түйіп кіріп келді. Тағы шыңғырып жатыр. «Тіпті тыныштандыруды да білмейсің бе?» Ол жай ғана қарны ашқан. «Иә, әрине. Қазіргі мамачкалар сондай. Тек телефонға үңілуді біледі». Анжелика жауап бермеді, бірақ таңертең Свекров Катяны қолына алмақ болғанда, бала әдеттегіден қаттырақ жылап жіберді. «Міне, көрдің бе?» деді Клавдия Тимофеевна менсінбей. «Бала сезеді. Мазасыз ана, мазасыз бала». Сол кеште Анжелика терезе алдында аулаға қарап ұзақ отырды. Қыс жақындап қалған еді. Алғашқы қар бұтақтарға қонып жатыр. Төменде балалар ойнап күліп жүр. Ал оның жаны бос қалғандай. Ол егер осы жерде қалса, сынып кететінін түсінді. Бірақ барар жері жоқ еді. Ата-анасы алыста, ақша жоқ. Күйеуі 2 әйелдің арасында тұтқында. Ол ұйықтап жатқан қызының кеудесіне қолын ақырын қойды. «Сен үшін, Катенька, мен шыдаймын. Сен үшін».
Ол әлі алда бұдан да қиын болатынын білген жоқ. Қыс шексіз созылды. Аяз, қысқа күндер, жандағы суық және үйдегі үнемі кернеу. Анжелика сирек күлетін болды. Тіпті Катя да анасының күйін сезгендей, жиі мазасызданып, нашар ұйықтайтын. Роман кеш оралып, үнсіз тамақтанып, диванға барып тез ұйықтап қалатын. Клавдия Тимофеевна ас үйден балалар бөлмесіне дейінгі барлық майданда қорғаныста тұрды. Төбемде тұрма дейтін ол таңертең. Баланың киімін қалай жуу керектігін мен жақсы білемін. Сен оларды бүлдіресің. Бірақ мен көмектескім келген. Керек емес. Сенің көмегіңнен зияннан басқа ештеңе жоқ. Анжелика өз үйінде қонақ сияқты сезінді. Әр күн сынаққа айналды. Ол свекровпен соқтығысып қалмау үшін бөлмеден шығуға қорқа бастағанын байқады. Кейде сөмкесін жинап, Катяны алып көзі жеткен жерге кетіп қалуды елестететін. Бірақ қайда? Бірде таңертең Роман жұмысқа жиналып жатқанда, Клавдия Тимофеевна дауыстап айтты. Балам, мен ойлаймын, саған қиын деп. Мынау қатының үй шаруасын істемейді, баланы тыныштандыра алмайды, тіпті дұрыс сорпа да пісіре алмайды. Анжелика плита қасында қатып қалды. Мама, жетер енді, деді Роман шаршап. Сен әділетсізсің. Мен бе? Ол қолын жайып, ренжіген кейіп танытты. Мен таңнан кешке дейін аяғымнан тік тұрамын, ал ол тек телефонын шұқылайды. Мен балаға қарап отырмын, деді Анжелика ақырын. Қарап отырсың ба? Деді свекров оны мазақтап. Онда неге ол күн-түн демей бажылдайды? Роман күрсініп күртесін киді. Өздерің шешіңдерші. Мен кеттім. Әрине, кете бер, деді анасы екпінмен. Ол үйді одан әрі қирата берсін. Есік тарс жабылды. Тыныштық бетон плитадай басып қалды. Анжелика баяу артына бұрылды. Неге сіз маған бұлай істейсіз? Клавдия Тимофеевна иығын қиқан еткізді. Өйткені мен сенің кім екеніңді көріп тұрмын. Ал сіздіңше мен кіммін? Жабысқақсың. Күйеу керек болды, алдың, енді оны баламен ұстап отырсың. Бұл әділетсіздік, деп сыбырлады Анжелика. Өмірдің өзі әділетсіз, қызым. Үйрен. Сөздер шыныдай тіліп өтті. Анжелика ішінде бір нәрсе дірілдегенін сезді. Білесіз бе? Мен бұдан артық шыдай алмаймын. Не? Мен Катяны алып кетемін. Қайда? Свекров мырс етті. Шешеңе ме, әлде вокзалға ма? Мейлі вокзалға болсын, бірақ сізбен бірге емес. Клавдия Тимофеевнаның беті қуарып кетті. Көрерміз. Роман саған бұны кешірмейді. Оны оның өзінен сұраймын. Кешкісін ол күйеуін күтті. Катя ұйықтап жатқан, свекров ас үйге кеткен. Анжелика ақырын айтты. Рома, мен бұдан артық шыдай алмаймын, мен кетуім керек. Ол маңдайын уқалады. Тағы да басталды ма? Тағы емес. Соңғы рет. Мен оның бақылауында өмір сүре алмаймын. Ол мені күн сайын қорлайды. Лика, сен бәрін жүрегіңе тым жақын аласың. Мен тек өзіме және балама тыныштық қалаймын. Бізде ақша жоқ, деп еске салды ол. Қайда барасың? Ата-анама. Қанша уақытқа? Ол тура көзіне қарады. Бір аптаға ма, бір айға ма, әрі қарай қалай өмір сүретінімді шешкенше. Роман ұзақ үндемеді. Білгеніңді істе, деді ол ақыры. Тек бұған қызыңда араластырма. Ол онсыз да осының ішінде, деп жауап берді Анжелика күн сайын. Ол теріс бұрылды. Сол түні олар бір-біріне арқаларын беріп ұйықтады. Ал таңертең ол кеткенде, Анжелика шу шығармауға тырысып, заттарын жинады. Жаялықтар, бөтелке, біраз киім, қалғанын қалдырды. Сен есіңнен алжастың ба? Деген дауыс артынан естілді. Клавдия Тимофеевна халатпен есік алдында орындықтың арқалығын ұстап тұр екен. Жолдан бұлай тұрыңыз, деді Анжелика сабырмен. Мен жібермеймін. Свекров жақындай түсті. Роман саған бұны кешірмейді. Көре жатармыз. Ол қызын кеудесіне қысып, жанынан өтіп кетті. Жүрегі барабанша соғып тұрды. Төменде қар мен түтін иісі шығады.
Анжелика көп айдан бері алғаш рет еркін тыныс алғанын сезді. Ата-анасы оны сөгіссіз қабылдады. Анасы үнсіз қатты құшақтады. Әкесі шәйнекті қойды. Бәрі жақсы болады, қызым, деді ол тек. Ең бастысы, сен балаңмен аман есенсің. Анжелика көп уақыттан бері алғаш рет жылап жіберді. Көз жасы еркін ағып, шаршауды, қорқыныш пен қорлықты жуып шайғандай болды. Ол ертең не болатынын білген жоқ, бірақ бір нәрсені анық білді. Артқа жол жоқ. Тек түнде қызын тербетіп отырып іштей. Роман кешірер ме екен? Деген сұрақты естіді. Жауап болмады. Липовкаға көктем ерте келді. Шатырлардан қар суы сорғалап, шалшықтарда торғайлар секіріп жүр. Дымқыл жермен от түтіннің иісі шығады. Анжелика ата-анасының үйінде тұрғанына 3 ай болды. Катя өсіп күлімдеп ойыншықтарға ұмтыла бастады. Үй қайтадан бала күлкісімен тыныш бақытқа толды. Бірақ Анжеликаның ішінде ауырлық қалды. Ол жиі өзін қоңырау күтіп жүргендей сезінетін. Күн сайын кешкісін сол бір дыбыс, қысқа сигнал. Экранда Рама деген есім. Бірақ тыныштық бұзылмады. Роман бірде-бір рет хабарласпады. Алғашқы апталарда ол әлі де үміттенді. Мүмкін реніш шығар, уақыт керек шығар, үзіліс шығар. Кейін түсінді. Ол тарап таңдады. Анасын. Мария Петровна қолдауға тырысты. Шыда, Лика. Ер адамдарға қиын, олар өзінше уайымдайды. Мама, ол тіпті қызының жағдайында сұрамады. Есін жияр. Бірақ ол есін жимады. Жаз бойы Анжелика күн тәртібімен өмір сүрді. Катя серуендер, дүкенде бухгалтер болып қосымша жұмыс істеу, кешкісін кітап оқу. Кейде бәрі артта қалды деп ойлайтын. Бірақ түнде үй ұйқыға кеткенде жүрегі қайтадан өткенге тартып тұратын. Бәрі есіне түсетін. Таныстықтары, күлкі, уәделер, алғашқы бақытты күндер. Және ауырсыну ешқайда кетпегендей қайта оралатын. Күз келгенде хат келді, кері мекен жайы жоқ пошта конверті. Ішінде қисық қолмен жазылған бірнеше жол. Кешіре алсаң кешір. Анам ауырып жатыр. Мен жеңе алмадым. Не істерімді білмеймін. Қол қойған. Роман. Қолы дірілдеп кетті. Ол не ашу, не аяушылық қысып тұрғанын түсінбей, қайта-қайта оқыды. Мария Петровна оқып шығып, ауыр күрсінді. Жауап беруге асықпа. Анжелика басын изеді, жауап бермеді. Бірнеше апта өтті, сосын бірде кешкісін қоңырау соғылды. Ол есікті ашты да Романды көрді. Қартайған, жүдеген, көздерінің оты өшкен. Иығында шаң басқан пальто, қолында түймедақ, ромашка гүлдері. Сәлем, деді ол ақырын. Анжелика үнсіз тұрды. Кіруге бола ма? Ол үйге кіріп, ыңғайсызданып пальтосын шешті. Катя манежде текшелермен ойнап отыр екен. Роман тоқтап, бұл оның баласы екеніне сенбегендей ұзақ қарады. Ол өсіп қалыпты. Иә, деді Анжелика суық қалыппен. Жүргеніне 1 жыл болды. Ол басын изеді. Мен бәрін бүлдірдім. Бұл әлі жұмсартып айтқанда. Анамыз. Ол кідіріп қалды. Ол қатты ауырып қалды. Не істерімді білмедім. Ал менің не қатысым бар? Деді Анжелика байсалды түрде. Сен бізде емес, оны таңдадың ғой. Мен ақымақ болдым. Бәрі бір ретімен шешілер деп ойладым. Шешілмеді. Ол басын төмен түсірді. Мен кешірім сұрауға келген жоқпын. Мен сендерді көруге келдім. Анжелика күрсінді. Көрдің, әрі қарай не? Мүмкін тағы бір рет көрерміз. Қызымыз үшін. Кім үшін? Ол үшін бе, әлде өзің үшін бе? Ол жауап бермеді. Катя әкесін байқап, оған қарай ұмтылды. Роман жақындап, оны абайлап қолына алды. Бала алдымен үркіп қарады, сосын кенеттен жымиды. Ол көзін жұмып, оны кеудесіне басты. Кешір мені, Лика. Анжеликаның кеудесінде бір нәрсе дірілдегендей болды, бірақ жылулықпен бірге шаршау сезімі көтерілді. Тым кеш, тым көп сөз айтылды, тым аз іс істелді.
Білмеймін, қолымнан келе ме? Деді ол ақырын. Маған уақыт керек. Мен күтемін. Жақсы, тек сенімді болмасаң, уәде берме. Ол кеш батқанда кетті. Қақпа алдында артына бұрылып, бірдеңе айтқысы келгендей болды, бірақ тек қолын бұлғады. Анжелика оның бейнесі қараңғылыққа сіңіп кеткенше терезеден қарап ұзақ тұрды және көп уақыттан бері алғаш рет жыламады. Тек шаршап көзін жұмды да. Не болуы керек болса, сол болсын деп сыбырлады. Қыста хабар келді. Клавдия Тимофеевна өмірден өтіпті. Инфаркт. Роман жерлеу рәсіміне өңі қашып, жанары сөніп келді. Қоштасудан кейін Анжеликаға жақындады. Түсінемін, кеш екенін деді ол, бірақ, егер рұқсат етсең, мен қастарыңда болғым келеді. Ол оған ұзақ қарады. Білмеймін, Рома, бәрі өзгерді. Мен де. Ол шынымен өзгерген еді. Биік сөздерсіз, қысымсыз, жай ғана көмектесе бастады. Азық-түлік сатып алды, Катямен серуендеді, үйдегі ұсақ түйекті жөндеді, өткенді қозғамады, ақталмады. Тек кейде қызы күлгенде, оның көзінде ол баяғыда жақсы көрген сол бір жылулық пайда болатын. Солай болса да, Анжеликаның ішінде сақтық қалды. Ол қайтадан сенуден қорықты, бірақ өмір бірте-бірте өз арнасына түсе бастады. Ауырсыну кетіп, орнына байсалдылық келді. Кейде кешкісін, Катя ұйықтап жатқанда, ол терезе алдында отырып, көрші үйлердің жарығына қарайтын. Ол жақта біреу күліп жатыр, біреу ұрсысып жатыр, біреу жақсы көреді, және ол өмірдің жалғасып жатқанын түсінетін. Бұл бәрі кешірілгендіктен емес, оның осы қиындыққа төтеп бергендіктен еді. Мәскеу Анжеликаны жаңбырмен қарсы алды, мамырдың нөсері емес, майда, жағымсыз сіркіреген жаңбыр, қала онымен бірге жылап тұрғандай. Дегенмен ол әлдеқашан жылауды қойған. Барлық көз жасын сонда, Ростовта, ойыншы қонжығы бар кішкентай бейіттің басында төгіп тастаған. Катюшаның жүрегі тоқтап қалғанда ол небәрі 4 айлық еді. Жүрек ақауы деді дәрігерлер. Күтпеген асқыну. Ештеңе істеу мүмкін болмады. Ал Анжеликаның ішінде де бір нәрсе үзіліп кеткендей болды, ол сезінуден қалды. Мәскеуге көшу жай ғана қала ауыстыру емес еді. Бұл өзінен өзі қашу әрекеті болатын, әр таң сайын оянып, үйреншікті әдетпен бала бесігіне қол созатын сол бір Анжеликадан, әр бұрышы қасіретті еске салатын үйден, ата-анасының аяушылықпен қараған жанарынан, көршілердің шыда деген сөздерінен қашу еді. Астанада ол қала шетінен кішкентай пәтер жалдап, жеке фирмаға бухгалтер болып жұмысқа тұрды. Жұмыс құтқарды. Цифрлар сұрақ қоймайды, еске алмайды, аямайды. Жай ғана қосасың, және азайтасың. Әр күн бір-біріне ұқсайды. Және бұл жеңілдік еді. Кейде ол өзінің басқа адамға айналғанын байқайтын суық, байсалды, тұйық. Бұл ештеңе сезбегендіктен емес, тек сезінгісі келмегендіктен. Қайтадан ашылу тым ауыр. Бірде кешкісін үйіне оралып келе жатып, подъезд алдында таныс бейнені байқады. Роман шашына ақ түскен, ескірген пальто киген. Сен осындасың ба? Деді ол. Мекен жайыңды таптым, деді ол ақырын. Кешір, осылай болған үшін. Олар жаңбыр астында неден бастарына білмей тұрды. Мен Катя туралы естідім. Оның даусы дірілдеп кетті. Өкінішті, Лика. Маған да деп қана жауап бере алды ол. Мен қасыңда болғым келді, бірақ қалай боларын білмедім. Енді қажет емес, деді Анжелика байсалды түрде. Бәрі өтті. Ол төмен қарады. Сен өзгеріпсің. Иә. Басқаша болу мүмкін емес еді. Мүмкін бәрін қайтадан бастап көрерміз. Ол оның көзіне тура қарады. Жоқ, Рома, біз өткен өмірде қалдық. Енді тек тыныштық. Мен бұған лайықпын. Бұл жаза емес, деді ол биязы ғана. Бұл жай ғана соңы. Ол түсінгендей басын изеді. Мен бәрібір саған ризамын. Не үшін? Болғаның үшін және мені жібергенің үшін. Ол артына бұрылып, айқай-шусыз, қоштасусыз, ренішсіз кетіп қалды. Тек жаңбырлы ауада сіңіп бара жатқан аяқ дыбысы ғана қалды. Анжелика оның бейнесі жоғалғанша тұрды, сосын жүзін аспанға көтерді. Жаңбыр бетін соққылады, салқын, бірақ тірі жаңбыр. Және кенеттен жеңіл болып қалды.
қуанышты да емес, мұңды да емес, жай ғана байсалды. Ол енді күтпейді, қорықпайды, кінәламайды. Үйге оралып, үстел шамын жақты. Сөреде фотосурет тұрды. Жаялықтағы Катя күлкісі, көздері анасыныкі. Анжелика саусағымен шыныны сипады. Мен тірімін, қызым, деп сыбырлады ол. Және сен үшін әрі қарай өмір сүремін. Терезе сыртында қала гулеп жатыр. Трамвай алыстан сыңғырлады. Өмір сенің дайын не дайын еместігіңді сұрамай, өз арнасымен ағып жатыр. Анжелика көп уақыттан бері алғаш рет нағыз, тыныш күлкімен жымиды. Бұл ауыр жолдан өтіп, өз ішінен тірек тапқан адамның күлкісі еді.